Добрый день, уважаемые господа. Сегодня в стенах Национального паралимпийского комитета проходит исторически важное мероприятие. Чемпионат Республики Казахстан по пара-дзюдо. Бұл жарысқа 11 өңірден 58 балуан күресіп жатыр. Жақсы күрестер болды. Бұл чемпионаттың жеңімпаз жүлдегері болған балуандар біздің құраманы толықтырады. Вот впереди нас ждут много турниров. Буквально через несколько недель наша команда летит в Грузию, где проходит международный турнир и УТС. Позже, в марте месяце, запланирована поездка в Токио на международный турнир. Следующий турнир лицензированный, который отбирает действительно достойных, сильных для участия Олимпиады. Это в городе Ноттингем. Алматы қаласынан келіп, сол чемпионат Қазақстанда күресіп, алан қалаумен бірінші орын алып жатырмыз. Алдағы мақсатымыз енді мына новенде Қазақстан чемпионаты болғаннан кейін бұл енді іріктеу ғой. Шетелде болатын жарыстарға гран-при бар дейді. Соларға күрессек па деген ойлаймыз. Енді алдыда бұйыртса жарысқа қойды Грузияға. Иншалла сөрде енді Қазақстанның туын биікке көтеріліп, енді осыған тырысамыз, Құдай бұйыртса. Енді бүгінгі жарыс жақсы өтті. Әрбір өңірден чемпиондар шықты. Елдеріне барып, біздің осы пара-дзюдо күресін насихаттап, осы жеңімпаздар арқылы біздің осы спортымызды үлкен әлемдік деңгейдегі спортшылар шығарамыз деп ойлаймын. Уважаемые спортсмены, я желаю вам успехов и как сам спортсмен желаю, чтобы не было травмов на проходящих турнирах. Самое главное, чтобы была подготовка на достойном уровне и могли представлять Казахстан, и чтобы звучал гимн Казахстана на международных турнирах, на международных аренах. Желаю успехов. Сәттілік тілеймін.